Сәлем оқырман. Бүгінгі шығарылымда қарғыс деген қыздың оқиғасы жайында баяндап беретін боламыз. Оқиғаны соңына дейін тыңдап, достарыңызбен бөлісе кетіңіз. Таңертең ұйқысынан оянған ерке тағы мазасы болмай тұрды. Күндегі көріп жүргені осы. Еңсесі бір көтерілмей қойды. Күлкіні ұмытқаны қашан. Бір жер ауырып жазылса, екінші жер ауырады. Ол жері қойса, қайтадан басқа жері шығады. Өзіне не болып жүргенін білмейді. Күндегі уайымы осы. Іштей тынып жүреді де қояды. Ауруханаға тексерілсе барлығы жақсы. Сараптама қорытындысы керемет деп шығарып салады. Бәрі керемет болса, неге ауыра беремін осы деп ойлайды. Міне қазір де сол дел-сал болып тұрғаны. Ештеңеге зауқы жоқ. Жата бергісі келіп тұрады. Бірақ өзімен өзі тілдесіп, ерке осылай жата бересің бе? Өз-өзіңе кел, өзіңді жинақта, тұрда сыртқа шық деп қояды. Өз ойының айтқанын жасап сүйретіліп сыртқа шықты. Жатсам жата бергім келеді. Одан да таза ауа жұтайын деп біраз далада отырды. Ата-анасы барлығы жұмысқа кеткен. Үйде тек жалғыз өзі. Айналаға қарап біраз отырды. Көзіне күн түскенде ғана есін жиғандай болды. Біраз уақыт болып қалыпты ғой, жуынып келейін деп жуынатын бөлмеге келді. Ол жерде де кішкентай айнаға қарап тағы тұрды. Ары-бері бетіне қарап, бұрынғы ерке қайда? Көлеңкесі де қалмады ғой. Ашық жарқын жүретін едім, қазір оның біреуі де жоқ. Солғып тартқан түріне қарап тұрып жымиып қояды. Түрінен еш күлгеннің белгісі білінбеді. Сыртқа жымиып өтірік күлгеніңмен ішің күліп тұрған жоқ қой. Кімді алдайсың деп өз-өзіне сөйлеп қояды. Неге бұлай болып кетті өзі? Неге мазам қашып кетті? Әбіржіп те кеттім. Бәрі сол кезден кейін болды ғой. Күлкіні де ұмыттым. Қалай өзімді жеңсем екен дейді. Өз ойымен арпалысқан ерке ішке кіріп шай ішпестен тағы жатып қалды. Көз алдына құрбысының алдап ағасына апарып берген күні есіне түсті. Осыдан 3 жыл бұрын аңғал ерке көңілді жүретін. Сәл ғана нәрсеге қуана білетін қыз еді. Қалай жұмысқа тұрды, Жансаямен танысты. Жансая аузын ашса жүрегі көрінетін қыз екен. Еркеге ұнай кетті. Өйткені өзі де сондай көңілді жүргенді қалайтын. Жансая екеуі жақсы араласып кетті. Негізі Жансая қаланың қызы. Ауылда тек жұмыс үшін жүр. Өзі бір апаймен бірге бір бөлмені жалдап тұратын. Кейін еркеге пәтерге ақша құртқанша бізбен бірге тұрсаңшы деп ұсыныс тастады. Соны күткенде Жансая ол жақтан кетіп, еркенің үйіне көшіп келді. Еркенің анасын әпшелеп, әкесін көкелеп тұратын. Бұлай көке әпшелеп жаны қалмай тұратын қызды кім жақтырмасын. Жансаяны еркенің ата-анасы да жақсы көріп кетті. Құшақ жая қарсы алып, барын алдына тосып отырса кімнің кеткісі келеді. Жансая сол жүргеннен еркелермен 2 жыл бірге тұрды. Кейін жұмысын қалаға ауыстырды. Енді 2 құрбы уақыты болса қалада жолығып жүретін болды. Сондай бір кездесулердің соңы еркенің ақ босағаны аттауымен аяқталды. Алдын ала еркенің қалаға келетінін біліп, Жансая бәрін ұйымдастырып қойған. Үй іші келін түседі деп сол күні дайындалған. 2 құрбы кездесіп, сырласып, бірге тамақтанып болған соң, сен шығарып саламын, тек үйден бір зат алып алайыншы деп үйіне еркені ертіп келген еді. Жүрсеңші деп үйіне кіргізді. Қайдан білсін, Жансая еркенің үйінде емін-еркін жүреді ғой. Бұл да солай ойлап кіре салды. Ішке кіргеннен топырлаған адамдар. Біреуі келіп ақ орамалды жауып жатыр. Түкке түсінбеген ерке орамалды жұлып алды. Не болып жатыр өзі дейді. Ашуға булыққанын көріп, Жансая еркенің қасына жүгіріп келе қойды. Жүрші, сөйлесекші деп басқа бөлмеге кіргізді. Кіре сала ерке ренжімеші, өтініш, ашуланбашы, сен мен жақсы құрбымын. Достығымыз ары қарай жалғасын тауып маған жеңге болшы. Бір-бірімізді танимыз, бөтен жеріміз қой дейді. Не деп тұрсын Жансая? Мен саған ағаңа тұрмысқа шықпақ түгілі танымаймын да, көрмегенім де ғой. Қызықсың сен, болмайды, мен кетемін. Алдап алып келгеніңе мұндайды алдын ала айтып, бірінші ағаңмен таныстырмадың ба? Мүмкін өзіміз сөйлесер медік. Енді келіп сен ортаға түскеніңе? Ағам момын, онша қыздармен сөйлесе алмайды. Аты Ғани, жасы 29-да. Мен осылай ортаға араласпасам ол жүре береді. Ерке менің қандай екенімді білесің ғой. Айтшы, мен сияқты қайын сіңлім болғанын қаламайсың ба? Деп қиылып тұрды. Келіспей отырған ерке де ойланып қалды. Жансая әп-әдемі, сүйкімді, жақсы, ақ көңіл қыз. Мұны туған ата-анасы да, ағасы да жаман болмаса керек. Жасым 24-ге кетіп жатыр. Мүмкін бірінші бақ деп осында қалғаным дұрыс па екен? Мүмкін менің тағдырым осы шығар деп ойлады. Жарайды, Жансая, ағамен сөйлесіп көрейін деді. Қуанып кеткен Жансая жүгіріп барып ағасын ертіп келе қойды. Ағасы еркенің ойлағандай болмай шықты. Түрі мүлде басқаша. Басқа үйдің баласы дерсің. Бетінде тыртығы бар. Шашы тым қысқа, арық келген қара жігіт екен. Мұны көрген ерке кішкене алдыңғы ойынан айнығандай болды. Бірақ қайтадан сабасына түсті. Бұл да бір үйдің мәпелеп өсірген баласы. Олай төмендетпейін, ешкім білмейді алдымызда не күтіп тұрған деп
өзін өзі басты. Не керек, түрін ұнатпаса да мінез жақсы болар деп Ерке сол үйдің келіні болып қалды. Айыпшылар барып, қуғыншылар келіп жөн-жоралғы жасалды. Ертесіне кішігірім беташар жасалды. Барлық шамалар жеткені осы шығар деп мән бермеді. Барлық қонақтар үйлеріне тарап, Ерке енді өз қызметіне кірісті. Шашылған үй, ыдыс-аяқ бәрін түгелмен жинақтап бөлмеге кіріп жатып қалды. Ол кезде Ғани бір жаққа шығып кеткен. Сол кеткеннен мол кетіп ертесіне бірақ оралды. Өзі енді ғана келін болып түскен, оның үстіне ұнатып тұрған бұл жоқ. Ғанидың қайда жүргені бәрібір болды. Солай келіннің қызметі жалғаса берді. Ғани бір күн үйде, бір күн түзде жүретін еді. Бірақ қайда кеттің деп сұрамайтын да. Ғани мен жаңа отбасы Ерке ойлағандай болмай шықты. Дөрекі, бір-бірімен айқалысып қала беретін отбасы болды. Шай ішіп отырса, ата-енесі ренжісіп қалса, айқайлап, аузына келгенді айтып отыра беретін. Бастапқы бір аптасында ғана момын сияқты болып жүрді. Кейін өзінің мінезін көрсетті. Сәл ойлағаны болмай қалса, қабағы түйіліп, көзі шытынап кететін. Ондай кезде Ерке қатты қорқатын. Өйткені түрі мүлдем басқа болып кететін. Кейде тек қабағын түйіп қана қоймай, бір жұдырық беріп отыра беретін. Әке-шешесі де бейғам отыратын. Неге ұрдың деген ойда келмейтін. Бір қарап шайларын қайта жалғастырып іше беретін. Келгеніне бір айдың жүзі болды. Келгеннен жаңа отбасының сырын әбден меңгеріп алды. Өзінен шыққан отбасына мүлдем қарама-қайшы еді. Не жарытып тамақ ішпейді. Ата-анасы жоқтан басқаны айтпайды. Жоқ деп отырса да үстілеріне жабыстыратын да отыратын. Өздері үйде көп отырмайтын. Ана үйге, мына үйге кеттік деп кетіп қалатын. Соңғы кезде ешбір жылуы жоқ үйге келгеніне өкініп те жүрді. Неге қалдым екен? Жансаяға қарап отбасы жаман емес десем қайдағы? Сеніп қалған Жансая да қазір өзгерген. Ағаң қол көтеретін шығарды. Мүмкін сен сөйлесіп көрерсің, мен айтсам айқайлап кетеді десе, Жансая өзің кінәлі, жөндеп қарасаң шағама дейтін болды. Одан кейін айтудың да керек еместігін түсінді. Өз төркініне де айта алмайды, іштей тынып жүре берді. Күздің алғашқы айы еді. Ол кезде Ерке енді көтерген кезі. Алғашқы айдағы жүктілікті ауыр тиіп жүрді. Жығылғанға жұдырық деп өзі әрең жүргенде Ерке суықтап қалды. Денесі ауырлап, қақсап жата бергісі келетін. Оны түсінген не жолдасы, ата-енесі жоқ. Тұр, қарнымыз ашты деп тұрғызатын. Ауырып жатырмын Ғани, маған дәрі алып келші десе, өлмейсің, ақша жоқ, одан да тұрып шай қой, ыстық шай ішсең де жазыласың дейді. Амал жоқтан тұратын. Шай ішкенмен басылған тұмау жоқ. Одан сайын асқындай берді. Бір жағы жөтел қосылды. Жөтелгенде іші қатты ауырып кететін. Ауырып тағы бір ай жүрді. Денсаулығын қалай деп жатқан біреу жоқ. Тек айтатыны шай тамақ. Шыдамның да шегі бар. Басы сынып, ауырып, жөтеліп, бір жағынан іші тартып ауыра берді. Ата-енесіне айтса ештеңе істемейтіні анық. Ауруға шыдай алмаған Ерке, болды, не болса о болсын, анама айтамын деп шешті. Анасына хабарласып барлық жағдайды айтты. Сөйлей алмай жылап қалды. Қызының қиналып тұрғанына шыдай алмаған анасы әкесін ертіп Еркеге келді. Ішке кіргеннен ата-енесі «Құдағи, қайдан жүрсіз?» деп жымиып шыға келді. Ерке ауырып қалыпты ғой, жаңа хабарлассам ауырып жатырмын деді. Жаным тынбай, әкесі екеуміз жағдайын білейік деп келдік. Жай тұмау ғой, терезені ашып жүреді, содан салқындағанда айтпегесе сап-сау деп қойды. Онысын естіген анасы ашуы келіп, бірақ өз-өзін ұстап, қазір тұмау қиын, алдын алмаса асқынып кетеді. Сондықтан таныс дәрігеріме апарып келемін қызымды, ем қабылдап алсын деді. Мейлі, өзің білерсің, әйтпесе қорқатында ештеңе жоқ қой деп бейғамдыққа салынып тұрды. Іште баласы бар емес пе, жүктіліктің алғашқы айында қауіпті болады. Мен де медбикемін, сондықтан білемін деп Еркеге киініп дайындал деді. Қазір дәрігерге барамыз деді. Ерке де дәрігер дегенге неше күнгі уайымы сейілгендей, иығынан ауыр жүк түскендей қуанып кетті. Жазылатын болдым, ауырғаным басылатын болды деп қуанып тезірек киінді. Ауырған адамға азанда сау оянғаның өзі бір бақыт қой шіркін. Ата-анасы таныс дәрігеріне апарып көрсетті. Тексеріп, асқынып кеткен, тамағың бәрі іріңдеп тұр. Осылай жүре беретіндей не болды? Неге ертерек келмедің? Қазір саған дәрілер, екпелер беремін. Соны салдырып емдел. Сосын анаң сені жүкті деп еді. Менен шыққаннан кейін әйелдер дәрігеріне де көріне сал деп жіберді. Үйіне барса қайтадан шыға алмайтын анық. Ерке барлық жұмысын анасы барда бітіріп алғысы келді. Әйелдер дәрігеріне көрінді. Ол ультрадыбыстық сараптамаға жіберді. Ол жерде іштегі бала дамымай қалған. Дәрігеріне қайта бар. Сол кісіге мына қағазды берерсің деп жіберді. Қайтадан дәрігерге барды. Бала болмайды. Іште жатып дамымай қалған, алдыру керек. Осылай шыдап жүре берсең ішіңде шіріп кететін еді.
дер кезінде келіпсің деді. Не керек, сол дәрігердің айтқанын жасап, ішін тазалатып үйіне келді. Өзі дым әлі жоқ. Анасы сүйемелдеп әрең кіргізді. Келе сала ата-енесіне болған жағдайды айтты. Қолдау күтіп еді, қолдаудың орнына әкесі мен анасына тіл тигізіп, тыныш жатқан баланы алдырып келіп отырсың. Әдейі ауырып жатырмын деп шешеңді шақырттың ба? Осымен сенің тілегенің. Баланы әуел бастан алдырып тастау ойында болған екен. Сап-сау жүр ғой, анаңмен ақылдасып жасап отырған тірлігің деп одан сайын сөйлей берді. Еркенің анасы аң-таң болып тұрып қалды. Сосын есін жиғандай, құдағи, не болды? Қызымды түтіп жеп барасыз ғой. Мен қасында тұрғанда осындайсыз, мен кеткен соң не болады? Біліп сөйлеңіз, бірінші не болған? Бала керек екен, қаратпайсыз ба? Отырдыңыз ғой үйде ұстап, енді келіп бала керек болып қалыпты. Менің ашық жарқын қызымды әбден басып бітіпсіз. Өзіңізде де қыз бар, кішкене мейіріммен қарасаңыз қайтеді деп біраз жерге барып қалды. Ерке, жүр, қалдырмаймын сен. Мен кеткенде сені түтіп жеп қояр, ана баласы да келіп қосылып жабылмаса, ол да қорғап қала алмайды. Ақыр ұстап тұрған бала жоқ, жүр кеттік. Киімдеріңді жина. Ертерек беттері ашылған дұрыс болды, әйтпесе өмір бақи отырар едің осылардың бетіне қарап. Жүр деп киімдерін алып, Еркені ертіп үйден шығып кетті. Артынан аузынан ақ ит кіріп, көк ит шығып, қарғап сілеп неше түрлі сөзді айтып енесі қалды. Бірін естісе, бірін естімеген күй ұзап кете берді. Үйіне қайтып барған Ерке үйден шықпайтын болды. Ешкім қайтып келгенімді білмесе дегендей тығылып отыратын. Өзіне қарауды қойды, жата беретін болды. Анасы қызын көрген сайын жүрегі ауырып, қанша өзінің қолдауын білдірсе де еш әсер етпеді. Уақыт зымырап өте берді. Артынан ешкім келмеді. Тек Жансая хабарласып еді, тұтқан анасы алып, бармайды енді, ұмытыңдар деді. Содан кейін ешкім хабарласпады. Міне содан бері 3 жыл қалай өтіп кеткенін білмей қалды. Бүгін анасы жұмыстан ерте келді. Келе салып қызының бетінен бір сүйіп, саған айтар жаңалығым бар. Аудан орталығына бір кісі келіпті, оқытылатын. Енді керемет білет деп отыр. Соған оқытуға апарамын. Ауруханада сені жақсы деді. Мүмкін қазақшылыққа көрсетейін, мүмкін осы кісіден шипа қонар дейді. Ерке анасының көңілін қалдырғысы келмеді. Жарайды, барсақ барайық деп қалды. Негізі осы уақытқа дейін де қазақшылыққа оқытылған, бірақ еш өзгеріссіз болған еді. Ана шіркін қалай болса да емі тисе екен деген үміттен тоқтаған жоқ. Қай жерде жақсы дәрігер немесе молда кісі бар десе, көңілі елең ете қалатын. Өйткені көз алдында солып бара жатқан қызына жаны ашитын. Ертесі азан мен Ерке мен анасы аудан орталығына барды. Емшінің үйін тауып алды. Адам лық тола екен. Емші кісіні күтіп біраз отырып қалды. Бәрі жаны үшін келіп отырғаны анық. Іштен шыққандары үміті қайта жанғандай көздері жайнап шыға берді. Мұны көрген анасы да қызыма ем болса екен деп тілеп отыр. Кезегі Еркеге келді. Анасы екеуі ішке кіріп жайғасты. Қызыма не болып жүр, айтыңызшы деп үлкен үмітпен емшіге қарап отыр. Ұзақ тамырын ұстап бетіне қарап отырып, біреудің қарғысын алған екенсің ғой деді. Анасы жалт қарады. Кім екенін сразу білді. Ерке кеткенде енесі артынан неше түрлі былапыт сөздерді айтқанын есіне түсірді. Кісі қайта сөзін жалғастырды. Сол қарғыс сенің артыңа келіп қадалып тұр. Содан сенің еш еңсең көтерілмейді. Қарғысты кетіру үшін сол кісіге барып кешірімін алу керек, бірақ онда барғың келмейтін секілді. Болмаса өзің намазға жығылда, кешірім сұрай бер, сонда жақсы боласың деді. Сенде басқа ауру жоқ, тек осы деп шығарып салды. Үйіне келе салып анасы намаз кітапты Еркенің алдына жайып жіберді. Әзірге қарап жаттай бердің. Ертеңнен бастап менімен бірге оқырсың деді. Анасының да таң намазына оқитын бар еді. Қалай жығылатынын үйретемін деді. Ертесіне анасы мен қызы намаз оқуды бастап кетті. Ерке үшін таңертең тұру оңайға соқпады. Бірақ жан керек қиналса да тұратын болды. Бастапқыда еш нәтиже жоқ деп жүрген Ерке уақыт өте өз ісіне келе бастады. Көзі ашылғандай болды. Сенімнің арқасы ма, денесі де жеңілдей түскендей. Уақыт өте өзін өте жақсы сезінетін еді. Өзіне айналасына қарай бастады. Солай өзінің бұрынғы ашық жарқын қалпына жайлап келе берді. Содан бері 2 жыл тағы артта қалды. Қазір Ерке айлығы жақсы жерде жұмыс жасайтын, бірақ әлі жалғыз. Бұрын қиын жағдайды бастан кешірді деп ойламайсың. Қиындықтың бәрін жеңіп, бәрін артта қалдырды. Тек жүрегінің түбінде ғана бұрын тұрмыс құрғанмын деген ой ғана тұрды. Үйленуге ұсыныс тастап жүрген жігіттерде баршылық, бірақ асығып отырған Ерке жоқ.
ой елегінен өткізіп барлығын саралап шешемін дейді. Бұрынғы аңғал ерке қазір есейді. Қазір адамды тани бастайды. Ата-енесі, жолдасы туралы мүлдем хабарсыз. Тек Жансаяның тұрмыс құрғанын естіпті. Мен ештеңе демеймін, біреуге жамандық тілемеймін, маған көрсеткені үшін жазасын алары анық. Бірақ жақсы сөз жарым ұрыс демекші, жақсы сөз сөйлекші, ешкімді қарғамайық. Сөз тас жарады, тас жармаса бас жарады деген осы шығар. Қарғыстың соңы қалай боларын өзім де көрдім деп отыр. Егер сіз де өз оқиғаңызды ютубтан тыңдағыңыз келсе, онда төмендегі сілтемеге өтіп бөліссеңіз болады. Оқиғаңызды анонимді түрде шығаратын боламыз. Келесі видеода кездескенше сау болыңыз оқырман.